маусымда лицензиясынан айырылған капитал банк қазақстан салымшыларына 1 миллиард төрт миллион теңгені қайтарып берді депозиттерге кепілдік беру қорының хабарлауынша жабылған банк тұрғындар алдындағы міндеттемесінің 85 бес өтеген мамандар банктен төлемді әлі алмаған азаматтарға агент банктың кез келген бөлімшесіне барып өтініш толтыруға кеңес береді банк қосымшасы капитал құюға қатысты шарттарды орындамағаны нормативтерді жиі бұзғаны және өзгіде себеппен 25 бесінші маусымда лицензиясынан айырылғанын еске салайық